Елімізде орта және шағын кәсіпкерліктің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 20%-дан аспайды. Ең сұрақсы, бұл кәсіппен шұғылданғысы келетін жастардың қатары көбеймей отыр. Бүгін әкімшілік құқық бұзушылық туралы заң жобасын талқылау барысында сенат депутаты Светлана Жалмағанбетова осылай деді. Әлеуметтік зерттеулерге сүйенсек, жастардың 60%-ы сот, кеден, салық, қаржы полициясы сынды құзырлы органдарда жұмыс істегісі келеді. Себебі елімізде өз ісін ашып, оны жүргізу оңайға соқпайды. Алғаш рет заң бұзушылық жасаған кәсіп иесіне 200 мың теңге айыппұл салынады. Бұл салаға енді бас сұққан азаматтар үшін қомақты қаржы, дейді сенат депутаты. Бірінші рет заң бұзғанда оларға ең болмаса штраф бермей, ең әуле ескертпей жасап, уақыт берсе сол жаңағы бұзушылықты еңсеру үшін. Ал енді екінші рет ол осы заңды бұзса, онда штрафты толық көлемінде төлеу керек. Сенат депутаттары бүгін қылмыстық атқару кодексінің жобасын қабылдап, елбасының қарауына жіберді. Құжатта бас бостандығынан айырылған адамдарға халықаралық талаптарға сәйкес әлеуметтік психологиялық тұрғыдан көмек көрсету мәселесі қамтылған. Қазір мысалы одар болғанда топ-топпен тұрады. 100 адам, 100 адамнан аса ол келешекте бір адамнан, екі адамнан тұратын камера бойынша тұратын оған қаражат керек. Сол бойынша осы кодекс көзделіп отыр. Және біздің арасында пробация деген бір институт пайда болып отыр. Пробация бойынша ол адамдар бас бостандығынан айырылмаған, мысалы айыппұл салынған әкінің ішінде сондай нелер, олар бақылауда болады. Өзінің сот бойынша, үкім бойынша шешілген аймақтан кетпеу керек рұқсатсыз.